Менің есімім, аты жөнім Қашқынбаев Амангелді Нұркейұлы. Тарих ғылымдарының кандидаты, доцент. Мемлекет тарихы институтында жұмыс атқарамын. Бүгінгі біздің жүргізетін әңгімеміз бұл жазушы, қазаққа белгілі көшпенділер тарихи трилогиясы арқылы аты Қазақстаннан шығып кетіп әлемге тараған жазушы Ілияс Есенберлин туралы болады. Ілияс Есенберлин есімі қоғамға жақсы таныс. Кешегі қоғам болсын, бүгінгі қоғам болсын, мысалы, болашақтағы біздің оқырмандарымыз деген сияқты есімін жақсы білетін шығар. Бірақ біз оның шығармаларын жақсы біліп, сол Есенберлин шығармаларын жақсы білу арқылы тарихымыздың түп тамырына терең талдау жасай аламыз ба? Жоқ па? Міне, мәселе мүмкін осында жатқан шығар. Өзінің бір танымды шығармаларының бірі «Мұхитта жүзген қайық» деген романды жазған жазушы бұл кісі. Осы романды заманда оғыстың мынандай бір ойы бар. Қазақстанды дейді ол, Ілияс Есенберлин, адамзат тарихынан шеттетіп тастау мүмкін емес. Назар аударыңыздар. Адамзат тарихынан шеттетіп тастау емес, мүмкін емес дейді. Сөйтіп келеді дағы, арғартай, орта ғасырларда қазақ даласында не болып жатқанын білмей, адамзат тарихын түсіну қиын дейді. Назар аударыңыздар тағы да, орта ғасырларда. Ендеше Ілияс Есенберлиннің тарихи трилогиясы «Көшпенділер». Одан кейін жазылған «Алтын Ордас» атты шығармасы бұл айтып отырған кезеңге байланысты өте құнды шығармалар. Өте құнды шығармалар. Неге олай деп деген ойға келемін мен? Біріншіден айтып отырған уақытта, орта ғасырларда, нақты айтатын болсақ, 15-ші ғасырдың 50-ші жылдарында Қазақ даласында керемет бір үлкен оқиға болды. Ол оқиға ұлттық процестің аяқталуы, қазақ этносының сахнаға шығуы, немесе жаңа атаумен таныла бастауы. Және де осы этностың орталықтанған Қазақ хандығы атты мемлекеттің төңірегінде шоғырлануы. Яғни мемлекет. Мен осы мәселеге келген уақытта орталықтанған мемлекет деген мәселеге қатты назар аударамын. Айтып отырған кезеңге байланысты бұл шынында да керемет көрініс. Орталықтанған мемлекет. Қазақ мемлекеті. Қазақ хандығы форматындағы мемлекет. Мұндай орталықтанған мемлекет айтып отырған уақытта әлі ешқай жерде көрініс тапқан емес. Осыған байланысты Карл Маркстың, ол да оқырмандарға таныс қой енді, Карл Маркс дегеніміз, капиталды айтамыз деген сияқты. Айтқан мынандай сөзі бар. Ол сөзді ол Германияның бірігуіне байланысты айтқан. Германияның бірігуі 19-шы ғасырдың 70-80-ші жылдар болған. Орталықтанған мемлекетке айналуы. Сонда ол былай дейді. Германия біріккенге Отто Бисмарктың арқасында біріккен, бірігіп орталықтанған мемлекетке айналғанға дейін дейді. Бұл жерде жылына неше күн болатын болса, сонша мемлекет болған дейді. Яғни қала мемлекет, қала мемлекеттер дейміз. Осылардың барлығысы, қазіргі біз білетін Германиядағы қалалардың барлығысы, бұлар мемлекет ретінде.
Ал Қазақ даласы ше. Қазақ даласында да сондай көрініс болып жатты деп айтуға болады. Мысалы, біз айтамыз, Қазақ даласында қазақтар әлеуметтік жағынан жүздерге 300-ден тұрады дейміз. Бұл енді сәл кейінірек болатын оқиға, бірақ 300 айтамыз. 300 рулардан тұрды дейміз. Ал енді 300-дің ішінде, әр 100-дің ішінде ондаған тайпалар болды. Егер де біз Карл Маркстың айтқанына жақындайтын болсақ, бұл тайпаларыңыз шын мәнінде алып қалғанда бір-бір мемлекет. Бірақ әр қайсысы өз дегенімен жүріп жатты. Ал орта ғасырда бірікті. Бірікті. Және де мемлекеттің атауын Қазақ хандығы деп атады. Осыған байланысты мен бір орыс жазушысы туралы айтқым келеді. Оның есімі Чулошников. Орыс кеңес тарихшысы 20-шы жылдары Орынборда өмір сүрген, Орынборда жүріп сол жерде Красная профессура деген болған кезінде мамандар дайындайтын. Сол жерде лекциялар оқыған. Міне сол жерде лекция оқып жүріп ол Қазақ хандығы туралы, қазақтар туралы біраз мәселені көтереді. Үлкен еңбек жазады. Үлкен еңбек жазады. Очерки по истории казах-киргизского народа в связи с общими судьбами других тюркских времен, племен. Басқа түрік тайпаларының көлеңкесінде деген сияқты қазақ қырғыздар болған, міне осы туралы мәліметті мен. Бірақ кейін ол былай дейді. Мен әуле бұны лекция туралы көлемінде жаздым дейді. Лекция. Оқиым, кетем деген сияқты. Бірақ бара-бара мен бір керемет нәрселерге назар аудара бастадым дейді. Мына қазақ, қырғыз деп отырған адамдар қоғамында керемет-керемет оқиғалар болған. Бірақ біз соларды білмейді екеміз. Сондықтан мен осы өзімнің оқыған лекцияларымды жинақтап, мұны очерктер деп беріп отырмын дейді. 1926 жылы Орынбор қаласында. Мен неге бұған қатты назар аударып отырмын? Оның айтқанындай сөздері бар. Жоғарыда айтып отырмын 15-ші ғасырда. Қазақ даласында дейді, Қазақ даласында, Қыпшақтар даласында дейді. Феноменальды оқиға болды дейді. Кешегі өз бетімен жүрген біреулерге полыпшылдар, біреулерге командар, біреулерге қыпшақтар деген атаумен белгілі болып келген қазақ дала тұрғындары енді бір уақытта дейді, қазақ болып шыға келді дейді. Мемлекет құрды дейді. Міне осы бір керемет оқиға. Енді арқыртай мен бұны айтпай қояйын, мүмкін кезінде тағы да бір әңгіме болар. Бірақ негізінде осы Чулошниковтың еңбектерін біз қатты талқылауға, жақсы білуге тиісті сияқтымыз. Ал енді осыны Чулошниковтың айтқанын Есен Берлин жалғастырып отыр. Және де 70-80-ші жылдары ол жаңағы айтқандай өзінің тарихи трилогиясын жазды. Бірінші трилогия көшпенділер. Есен Берлиннің де былай қарап отырсаңыз, ойланып отырсаңыз, қатты толғандырып, көңілінен шығып, сол ойды жұртқа халық жеткізгісі келіп отыр. Ол қазақ. Қазақ мемлекеті. Тарихи трилогиясын айтып кеттік көшпенділер деп. Назар аударыңыздаршы. Мен танысқан уақытта ең бірінші ойлана бастадым. Бірінші роман «Алмас қылыш». Екінші романы, трилогияның «Жан талас». Үшінші «Хан кене». Міне осы үш атаудың соңында керемет-керемет бір философиялық ойлар тұр. Мысалы, сіздер «Алмас қылыш» деген уақытта көз алдарыңызға бірінші нені елестетесіздер?
Bu mesela sınav sahtarda bir kele jatırgan ana 200'de abayuda ostırıydı o, 2 jağıda ötkür olup keletin akinak degen karu. Kılış. Kişkenday. Uzun emes, kılış. Müne osunday karu menen kazak, dala tırgındarı önemi. Özünün negizgi karu üretinde sanak belgir. Sonunda almaz kılış deyip oturgan akta. Bırak Esen Berlin'in aytıp oturganı baska mesele. Eğer de osu Almas Kılıç romanına jaqsılap nazar audaratın bolsanızlar, ol bir yerde Qasım Xan'dı alğa tartıp bulay deydi. Ülken soğıs bolayın dep jatır. Qasım Xan Şayqas dalasında köz salıp otur. Süytüp bir uraqta janındağı oturğandarga moynun burup qarap, karangdarş, karangdarş, mınau bir keremet küş retinde birigip sonun arkasında ülken bir keremet küşke aynalgan bul kazaktın ruhları koy deydi. Bular almas kılış kaynalıp kele jatır koy deydi. Ne gördünüzdür mü? Almas kılış deyip sonda ol bir yerge ortalıktangan ortalıktanu arkılı öz bir Esen Berlin'de de bu söz var. Jağadan bir jağadan moyun çıkarıp bir jeğinden kol çıkarğan Kazak dalasının Kıpşak dalasının turgundarı endi Kazak bolup atalıp otur. Keremet pi? Keremet. Sonda Esen Berlin'in en negizgi oyu jağağı jerde. Mine keşe gana bıtıranqı jürgön. Keşe gana tek jorukpen gana aynalıs. Keşe gana osı arkılı özünün ata yerine iye olup oturgan adamdar tobu endi birlese gele ülken küşke aynalıp otur. Deydi dağı Arğartay bul Qasımnın ağzından mınadai söz salıp. Bul endi almas kılıçtay jarkıldagan osı bir keremet alıp küştün jasarı da jeteri de mol. Bolaşağı mol. Bırak ol küşke kim iye boladı? Kim özünün osağan biligindep aytayık jürgüzü alatın bolsa onda sol adamdar tobu keremet keremet jetistirge jetu mümkün deydi. Endi men buğan nege qatlı nazar audaramın? Osı soñğı waqıttarı biz osı bir meselege jañağı orta ğasırlardağı bolğan Kazak atauının şığuına, keşe gana Arğın, Nayman dep atalıp jürgen taypalardın kalayşa birigip, kalayşa ortalıkka birigip, endigi jerde özünün Kazak dep atauларында. Ne ostan giyin Kazak'tın kerimetliği var. Kazak elinin, Kazak yerinin, Kazak ulkının kerimetliği bastaldı. Eğer de biz 1730 yıllardan bastap, 18 asırdan 30 yıllardan bastap, Resey'den kuramına yeni bastağın Kazak dalası özünün bet elbetin türlü sebeplerge özgerte bastat desek, Kazak degen atau eşkaşan da bu adamların ağızdan tüskün emes. Kazakpın. Kanjığalı Bögenbaymın, bırak men Kazakpın. Şaq-şaq Janibekpın, bırak men Kazakpın. Mine biz osını unutpauımız gerek. Əsirse kazırgı vaqtta Esen Berlin'in aytqandar ne, jaq romandağı oqiğalardı bolsın, basqalardı aytıp oturup biz Kazakpız degen sözden ketpeuimiz gerek. Bir ağız sözben aytıp keteyin, jaña aytım goy, almas kılı jantalas. Nege jantalas? Resey korka bastat. Baska memleketler körüşler oylana bastat. A eger de osı Kazak dalasında payda bolgan memleket şın mänisinde ülken küşke iye bolatın bolsa, onda onmen sanasu kerek. Mine sondıktan Resey osı Kazak dalasın özünün kuramına
енгізе бас қарамына енгізуге бар күшін салып әсіресе мемлекет деген мәселені қазақтарда мемлекет деген болды деген мәселені үне бойы жоққа шығаруға тырысып келді. Әлі де солай болып келе жатыр. Кеңес заманында солай болды, қазіргі заманда да өздеріңіз білесіздер. Кейбір Ресей тарихшылары, кейбір Ресей қоғам қайраткерлері қазақтарда ешқашан да мемлекет болған емес. Ал егер де мемлекет болмаса, онда олардың тиісті жері де жоқ. Әдет ғұрып, салт дәстүр дегеннің барлығын жоққа шығарғысы келеді. Міне Есенберлин бірінші жанталас деп отырғаны, қалай Ресейдің құрамына кіре бастады, солай қазақ хандары бас болып, қазақ батырлары бас болып, өз деңгейін, өз дербестігін, өз тәуелсіздігін қазақ деген сақтап қалуға тырысты. Мынандай бір сол романда бір эпизод бар. Бұхар жыраумен келіспей қалады екен Абылай хан. Сонда Бұхар жыраудың айтатыны, сен жақсы хан емессің, өйткені сен орыстармен жақындасам деп, еліңнен, жеріңнен айырылып атырсың, билігіңнен айырылып атырсың, халқың ыдырап бара жатыр деген сияқты әңгімені айтқан уақытта Абылай хан өзінің бір дәлелдерін келтіреді. Ол енді романда бар, мен оған тоқталмай ақ қояйын. Міне өмірінің соңына қартай Абылай жиі-жиі Бұхар жырауды іздей бастаған сияқты. Қайда ана менің жырауым? Бұхарым қайда? Келмей кетті ғой, көрінбей кетті ғой, келсінші деп. Екеуі кездеседі. Сонда Абылай дейді келген Бұхар жырауды құшақтап, бауырына басып, сағынышын білдіреді. Сөйтеді тағы айтады, сол уақытта Бұхар айтады, енді екеуміздің арамызда түсініксіздер болып келді, бірақ сенің арманың орындалған сияқты, мінекей орыс мемлекетпен жақындастың, міне сенің төңірегіңді қаптаған генералдар, полковниктер деген сияқты. Дегенде Абылай айтады екен, ой Бұхарым-ай, сен маған енді төрелік айтшы, қателескен жерім қайсы? Мен орыстармен жақын болам. Анау орыс патша әйелменен келісімге келген уақытта өзімнің дәрежемді онымен тең болу керек дегенді ойлағам. Бірақ олай болмай шықты. Маған керегі менің төңірегімдегі генералдар емес, маған керек төңірегімдегі полковниктер емес, менің дәрежем хандық деген сияқты. Міне осылайша жанталасып жүрген уақытта орыс мемлекеті өзінің алдамшы саясатының арқасында қазақтарды өзінің құрамына енгізді, қазақ даласын енгізді. Мемлекет дәрежесі хандық жойылды, мемлекеттік дәрежемен есептескен жоқ орыс мемлекеті. Сонда Есенберлиннің айтып отырғаны, ендеше екі мемлекет жақындасып, саяси, экономикалық және басқа да мәселелердің шешімдерін табудың жолдасын қарастырып жүрген уақытта күшті мемлекет, екінші бір мемлекетке сен әлсіз деп қарайтын болса, оны менсінбейтін болса, онда міндетті түрде хан кене шығады. Бүгін хан кене, ертең тағысын тағыс деген сияқты. Бұл енді ой Алтын Орда романында жалғасын табады. Ол мүмкін тағы да келетін шығармыз оған. Енді бір мәселе, Есенберлин қалай келді осы романды жазуға? Барлық романдары айтуға болады. 19-20 жылдың ішінде 19 роман жазушы. Бұл кереметтің кереметі деген сияқты. Бірақ соның ішінде алдын қатарда тұрған ол Көшпенділер трилогиясыменен Алтын Орда. Енді Көшпенділер жазуға қалай келді? Есенберлин жас кезінен бастап тарихқа қызыға бастаған сияқты. Оның інісі Раунақтың айтуынша, жас күндері
ol ağası men birge ekeuün jende baska balalardı jaylauğa jibered eken. Jaylauları bul Altay eli. Altay elinin jaylauı mına Torğay dalasındağı Balvan Kül degen jerde. Mine Raunağa aytat, o şerge keletimiz, jaz boyu jüretimiz, asır salıp oynayımız, mal bağamız, tağısın tağıslar, bırak kündölükte netice ol keşke baykalatın dep. Ballar oynayıp, kün bata endi ballar oynağan jerge жас жигиттер мен кыздар жинала баштайт. Алтыбакан, өлөң айтуу деген сыякта айтыс, аксүйөк. Мине осындай көрүнүштөр өзүнүн шарыктау шегине жеткен убакта дейди, жүрттүн ортосуна кыргыз руунан чыккан Какпай деген акын чыгат дейди. Сүйтүп жүрттүн ортосуна жайласып отуруп, домбурасын алып Kazak'tın batırları men handarı turalı, əsiresi jañağı orta ғасырдағы jırlar men dastandarda айта бастады дейді. Sonda дейді, Какпайдың айтып отырған jırları men jırауларына ең мұқият тыңдайтын Есенберлин болады. Яғни Какпай ақын Ауыз әдебиетінің негізінде айтып отыр. Ауыз әдебиетінің шедеврларын деген сияқты. Осылайша тыңдаған, тарихқа құмарта бастаған Есенберлин кейін айтады. Мен осы Какпайдан талай-талай тарихи оқиғалардың куәсі естідім дейді. Кейін ойландым. А неге осы? Какпайдан естіген Қазақ тарихы туралы деректерді кітапқа түсірмеске. Міне осыдан бастап ол еңбектерін жаңа есті Какпайдан естігендерін басқа деректерді. Екінші бір мәселе Ілияс Есенберлинге тарихи романдар жазуына себеп болған бұл белгілі жазушы Бекмаханов тарихшы, жазып кешіріңіздер, тарихшы Бекмаханов. Ермұхан Бекмаханов деген тарихшыны біз бәріміз білеміз. Міне Есенберлин айтады, егер де дейді, мен бір уақыттары партия комитетінің Қазақстан партия комитеті, коммунистер партиясы комитетінің хатшысы Шаяхметовтен, одан кейін Қонаевтан Бекмахановқа деректер жинауға көмектес деп тапсырма алмағанда, мен мүмкін болашақтағы тарихи романдарымды жазарма едім деп. Бекмаханов 19-ғасырдың 20-40 жылдарында Қазақстан деген еңбек жазған, монография жазған. Осы монография бұл кезіндегі басталған Қазақстан тарихының жалғасы деп айтуға болатын шығар. Ресей тарихшысы Панкратова, тағы басқалар бірігіп Қазақстан тарихы туралы оқулық жазған. Бұл 44-45 жылдар. Міне осы еңбекке алғаш рет Кенесарының есімі енген болатын. Бұл да бір үлкен әңгіме, қайтып келейік. Бірақ айтайын деп отырғаным, мінекей осы Кенесары Қасымов бастаған ұлт азаттық қозғалысы деген атаумен тарихқа еніп атыр алғашқы рет оқулыққа. Оның авторларының бірі Бекмаханов, бірақ оған тарихи деректер керек. Міне сол уақытта Есенберлин ол кезде орталық комитеттің нұсқаушысы оны шақырып алып, Қонаев тапсырма береді. Сен солтүстік Қазақстанға аттанасың, оның ішінде қазіргі Петропавл, біз Қызылжар деп жүрміз, солай ма?
Петропавловск'ın бар, басқасы бар. Сол жақта жүріп, Кенесары қозғалысына байланысты қандай деректер архивте сақталған? Соны жинап, жинайсын. Сосын бізге тапсырасын деп. Бекбақа Есенберлин айтады, енді мен партия комитетінің қызметкерімін. Маған жаңа архивтерде жұмыс істеуге болмайтын сияқты, сондықтан дейді, мен барып орналастым қонақ үйге дейді, маған деректерді әкеп беретін. Мен ол деректерді жинап-жинап, машинкаға басып, үш данасын жасадым дейді. Бүкіл материалдарды басып, үш экземпляр жасадым дейді, үш дана. Қайтып келгеннен кейін, екі дананы дейді, Қонаевтың қолына ұстаттым дейді. Қонаев оны менен Шаяхметовті таныстырды дейді. Шаяхметов кейін оны Бекмахановқа берді. Бекмаханов еңбек жазды. Міне осылайша мен құнды-құнды деректерді көзбен көріп оқып, қағазға түсіріп, көп ойлана бастадым дейді. Әсіресе Кенесары Қасымов. Әсіресе мәселе сол уақыттағы қайдан Кенесарының қозғалысы неге болды, қалай болды, неге ол ұлт азаттық қозғалысы деген сияқты мәселелер. Не көрдің бе қандай? Енді үшінші бір мәселе жазуға себеп болған тарихи жолға түсуіне. Бұл Ақжан Машани деген адамның есіміне байланысты. Қарқаралының төңірегінде Машан би деген бір би болған екен. Есенберлиннің шығармасында оғыстың есімі бар. Масан бірақ. Масан деп, Масан би дейді. Енді осы Масан бидің ұрпағы Ақжан деген есімді азамат. Бұл 60-70 жылдары Әл-Фараби мен айналысып, ең алғаш қырет Әл-Фараби қазақ деген ғалым. Сол уақытта өзбек ғалымдар менен қазақ ғалымдардың арасында үлкен тартыс болып жатқан. Кім қайдан деген сияқты. Мінекі осы Машанидің кереметтігі осында жатыр. Мен кейде былай деп ойлаймын. Осы Бекмаханов, Ақжан Машани, Есенберлин сол кездерге бір бас қосып, қазақ халқының тағдыры жөнінде, тарихи жөнінде, болашағы жөнінде ойлап жүрген азаматтар болған сияқты. Ашықтан ашық айтуға болмайды, бірақ араларында осында еңбе. Тосады керуенді жолдар талай, жылжиды ол изең-изең алға қарай, қыпшақтың ол құздарын не күтіп тұр? Қара түн әлде таңба атқан арай. Қыпшақты. Деген сөздер бұл Есенберлиннің қолынан шыққан Фараби атты поэманың ішінде бар. Қазақтың ол қыздары не күтіп тұр? Қара түн әлде таңба атқан арай.